Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы объектілі бағытталған программалау. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, мынадай сұрақтарды қарастыратын боламыз. Бірінші сұрақ PHP және OBP. OBP деп отырғанымыз объектілі бағытталған программалау. Екінші кластар, объектілер және әдістерді хабарлау. Үшінші кластар мен объектілермен жұмыс жасауға арналған функциялар. Жалпы, PHP программалау тілі мынадай объектілі бағытталған мүмкіндіктерді қолдамайды. Олар көптік мұрагерлік, конструкторларды автоматты түрде шақыру, абстрактілі кластар, әдістерді қайта жүктеу, операторларды қайта жүктеу, жабық және ашық ену мүмкіндігі, виртуалды функциялар, деструкторлар және полиморфизм. Кластар объектілі бағытталған программалаудың синтаксистік базасын құрайды. Оларды логикалық түрде байланысқан мәліметтер мен функциялар, яғни әдістер үшін контейнер ретінде қарастыруға болады. Класс программада қолданылатын нақты экземплярларды құруға арналған шаблон болып табылады. Кластар экземплярлары объектілер деп аталады. Класты мәліметтер типі, ал объектіні айнымалы ретінде қарастыруға болады. Программа бір уақытта бір кластың ішінде бірнеше объектімен жұмыс жасай алады. PHP-де қолданылатын кластардың форматы төменде келтірілген. Яғни класты құру үшін класс қызметшілерін пайдаланамыз. Класс name, кластың аты жазылады. Одан кейін фигуралық жақшаның ішіне объектілердің аттары және олардың типтері көрсетіледі. Яғни бар атрибут 1, тағы сол сияқты бар атрибут n объектілеріміз. Енді қолданылатын әдістерді функциялар ретінде қарастырамыз. Function 1 функциясы шақырылады, тағы сол сияқты function n функциясы шақырылады. Одан кейін класты жабамыз. Класты жапқан кезде ашылған фигуралық жақша жабылу керек. Бұл end class name. Class name-нің соңын білдіреді. Сонда қарасаңыз, класс құрылады. Класстың ішіндегі объекттер бізде айнымалылар болып табылады екен. Әдістер класс атрибуттарымен жұмыс жасау үшін қолданылады. Әдіс ішіндегі атрибуттарға сілтеу үшін арнайы this айнымалысы қолданылады. Осы әдістердің синтаксисі төмендегі мысалда келтірілген. Мысалы, бірінші мысалды қарастырайық, класты құру. Класс қызметшілерінен кейін кластың аты жазылып тұр. Бұл жерде біздің класымыздың аты web page деп аталады. Веб парақ. Атрибутымыз bg color айнымалысы. Әдісіміз set bg color function bg color. Одан кейін осы әдістің ішінде this айнымалысын қолданып тұрмыз. This bg color тең color айнымалысына, яғни сілтеме жасалып тұр. Екінші әдіс get bg color әдісі. Бұл жерде де this айнымалысын қолданып, яғни return this bg color-ды return айнымалысымен қайтарып тұрмыз. Объектілерді құру. Жалпы объектілерді құру үшін new операторын қолданамыз. New операторын. Мысалы, web page класының объектісі келесі команда арқылы құрылады. Home page айнымалысы тең болады new web page
Home page adlı obyekt web page klasında sipatталган özündük atributtar men atistirge iye. Osı nakta obyektige tiyesili bgColor atributunun mayını özgürtü üçün klasta anıktalgan set bgColor atisin kullanılma bulunat. Yani onu mınaday türde şakırasız. Home page set bgColor black, yani kara tüske özgürtü. Сонымен қатар PHP-де объектінің аты мен атрибутын көрсету арқылы атрибут мәнін алуға мүмкіндік бар. Яғни homepage объектінің атына bgColor деп бірден жазып кетуге болады. Бірақ бұл әдіс объектілі бағытталған программалаудағы инкапсуляция принципіне қайшы келеді. Конструкторлар. Объектіні құру кезінде кейбір атрибуттардың мәндерін беру қажет болады. Ол үшін OBP-да, яғни объектілі бағытталған программалауда конструкторлар қолданылады. Конструктор кейбір атрибуттардың мәнін тағайындайтын әдіс болып табылады. Конструкторлар жаңа объектілерді құру кезінде автоматты түрде шақырылады. Ол үшін конструктор аты класс атымен сәйкес келуі керек. Мысалы, webpage класы құрылды. Атрибуты bgColor айнымалысы. Әдісі function webpageColor, яғни түсінігін өзгертетін әдісті қолданып тұрмыз. Здесь bgColor тең color айнымалысына. Осы webpage класының конструкторын шақыру үшін page айнымалысы жаңа айнымалысына меншіктейміз new webpage brown. Яғни осы кластағы түсті қандай түске ауыстырады? Қоңыр түске ауыстырады. Конструкторды қолдану арқылы. Деструкторлар. PHP-де деструкторларды қолдау жүзеге асырылмайды. Бірақ PHP-дің unset функциясын шақырып, оны жұмысын имитациялауға болады. Бұл функция айнымалы мәнін жояды, және оның шақырылуы unset web page деп жазылады. Яғни, құрылған конструктормен құрылған класты жою әдісі. Бұл команда жадыдан web page айнымалысының барлық мәндерін жояды. Енді кластар мен объектілермен жұмыс жасауға арналған PHP-дегі функцияларға тоқталайық. Бірінші get class methods. Класс әдістерінің аттарын айтады. Синтаксисі array get class methods айнымалары string типті класс аты жазылады. Екінші get class vars функциясы берілген класс атрибуттарының атаулар массивін қайтарды. Яғни сонда қолданылатын функциялардың аттарын көрсетеді. Ол атрибуттың аттарын көрсетеді. Array, яғни массив түрінде қайтарылады. Get class vars, string класс аты. Келесі функция. Get object vars. Берілген объектінің атрибуттары туралы ақпаратты ассоциативті массив түрінде қайтарады. Синтаксисі array get object vars жақшаның ішінде объектінің аты жазылады. Келесі method exercises көрсетілген әдіс объектімен қолданылатындығын тексереді. Синтаксисі, яғни бұл функция логикалық мәнді қабылдайды, яғни бұл типті мәнді қабылдайды. Method exists, object объектінің аты, string әдіс аты. Егер көрсетілген әдіс объектте қолданылатын болса, онда мәні ақиқат болады, true. Ал егер қолданылмайтын болса, онда false мәнді қайтарады.
get class функциясы көрсетілген объект жататын класс атын қайтарады. Синтаксисі string get class object объектінің аты. Класс атын қайтарады. Келесі get parent class. Бұл функция көрсетілген объекті үшін ата-аналық класс атын анықтайды. Яғни қай осы кластың ата-анасы кім екенін анықтайды. Родительский класс анықтайды. Синтаксисі string жолдық деп қайтарады. Get parent class object объект атын дейді. Келесі get declared classes функциясы. Анықталған барлық класс атауларынан тұратын массивті қайтарады. Массив түрінде қайталады array get declared classes функциясының синтаксисі осы түрде жазылады. Сонымен осы кезде PHP-де қолданылатын класстар мен функцияларға әдістерге қолданылатын осындай стандартты функциялардың бар екенін білдік. Бақылау сұрақтары. Объектілі бағытталған программалаудың принциптеріне тоқталыңыз. Екінші, PHP-де OBP принциптері қалай жүзеге асырылған? Класс қалай құрылады? Кластар мен объектілер мен жұмыс жасауға арналған функцияларды атаңыз. Назарларыңызға рахмет.